Алматыдағы көкжиек ықшам ауданында 6 қабатты үй өртенді. Құтқарушылар 300-ге жуық адамды қауіпсіз жерге шығарған. Оның 52-сі бала, 25 техника мен 86 өрт сөндіруші қызыл жалынды шамамен 1 сағаттың ішінде сөндірген. Әйтеуір зардап шеккендер жоқ. Куәгерлердің айтуынша от бірінші қабаттан шыққан. Бірақ неден тұтанғаны әзірге белгісіз. Ал баспанасынан айырылып далада қалғандар жақын маңдағы мектепке орналастырылды. Бірінші этаждан басталдық, пожар бірінші өшті. Оның екіден екі өшті, екіден үшінші өшті. Одан екі пожарын келді. Үшінші пожарын келді, шатыр алтыншы этажға өші, от өші алтыншы этажға өші кетті қалды. Какой-то бір 20 минутын ішінде өші от жоғары қарай шығып кетті.